Ақтөбеде жыл басынан бері 11 адам суға кетті. Қайғылы оқиғаға басты себеп рұқсат етілмеген жерде суға түсу және балалардың бейқамдығы. Шомылу маусымы аяқталып қалғанымен құтқарушылардың жұмысы азаяр емес. Күн ыстық болған соң жағажайларда демалушылар әлі де көп. Елек бойындағы жабайы жағажайларда суға кетіп жатқандар көп. Өзен табанындағы көптеген шұңқырларға түсіп кеткен адамдар өз бетінше жүзіп шыға алмайды. Бағаналарда тізіліп тұрған ескерту де елеме, өмірлеріне қауіп төндіретіндер жиі кездеседі дейді құтқарушылар. Осы жерде ішімдік ішіп алып жағадан бірден шұңқырға түсіп кетіп суға шыға алмай, қасындағы адамдар сасқалақтап құтқара алмай қалған. Соң біз келіп сүңгуір түсіріп жағадан шығардық. Жағадан 2 метр жерден, тереңдік 1,5 метр. Шомылу маусымы басталғалы құтқарушылар 64 жаңа ескерту белгісін орнатқан, бірақ олардың тең жартысы жаз ортасына дейін ұшты-күйлі жоқ болады. Сондықтан әрдайым бақылап жаңаларын орнатуға тура келеді. Күн сайын үш құтқару бекетінде 35 қызметкер кезекшілікке шығады. Солардың бірі әмір Басшығарин. Маусым айынан бері бірнеше адамды өлім аузынан құтқарған. Осыдан бірнеше күн бұрын ғана су жұтып толқынмен алысып жатқан жас жігітті алып шығыпты. Заплыл далеко, ну и судорогу схватило, допустим. Алысқа ұзап жүзіп кеткен, аяғы құрысып кейін қайта алмай қалды. Қасына жүзіп келіп құтқару белдемшесін лақтырдым. Қайықпен жағаға жеткізіп алғашқы медициналық көмек көрсеттім. Мұндай сәтте біреудің өміріне жауапты екеніңді сезінесің. Маусым басынан құтқарушылар судан 200-ге жуық азаматты алып шыққан. Олардың көбі рұқсат етілмеген жерде шомылғандар. Мамандар жүйрік қайықтарды тізгіндегенімен жабайы жағажайлардың барлығын бірдей қадағалап отыру мүмкін емес екендігін айтады. Жыл басынан суға батып көз жұмған 21 адамның 11-і кәмелет жасына жетпеген балалар. Шомылуға болмайды деген белгі бар жерлерге суға түспеуіңізді сұраймыз. Әсіресе ата-аналардан балаларыңызға абай болуыңызды сұраймыз. Өңірде әлі де ыстық ауа райы сақталып отыр. Синоптиктер 42-тің де жылы болатынын айтады. Сондықтан судағы қауіп әлі де сейілер емес. Бастысы адам шығынын болдырмау дейді құтқарушылар. Мансұр Есқожин, Елена Устимович, Болат Молдағалиев, Хабар 24.